600 миллиард теңгенің жеңіл несиелері қай салаға беріледі? Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жолдау аясында бөлінетін қыруар қаржыға қандай салаларды көтеруге болатынын жариялады. Ол қаражатқа халық көп тұтынатын тауарлар шығарылады. Тілші тарқатады. Сайра жиһаз шығаратын шағын цехтің иесі әу баста өзге әріптестері сияқты 18-20 пайызбен несие алуға мәжбүр болған. Мұндай жоғары үстеме істің қарыштап дамуына кедергі келтірген. Мемлекеттің қолдауымен әупірімдеп осы күнге жетіпті. Ал кешегі жолдау кәсіпкерге қанат бітіріп жоспарын өзгертті. Осы қолдаудың арқасында біз егер қол жетімді несие алатын болсақ, біз ары қаратай дамып қосымша станоктар алуымызға болады, қосымша цех салуымызға болады, соның арқасында біз экспортқа шығамыз деп ойлаймыз, үміттенеміз. Бүгінде ішкі нарыққа қажетті өнімдерді шығара алатын кәсіпорындар баршылық, бірақ олардың басым бөлігі толыққанды жұмыс істеп жатқан жоқ. Себебі тапсырыс аз. Оған қоса өзіміз шығара алатын тауарлардың біразы шетелден тасымалданады, ал импортқа тәуелділік қымбатшылық қалып келеді. Ең басты кәсіпкерлердің көптен бері айтып жүрген мәселесі кредиттік несиеге қол жеткізе алмау. Әрине, ұлттық банк басшысы айтады, банкілерде қазір қаражат бар дейді, бірақ ол қаражаттың құны қалай? Қаражат қысқаны ғана уақытқа береді, ал жаңағы өңдеу саласын дамыту үшін ұзақ мерзімді ақша керек. Оны 18%-дағы несиемен жасау мүмкін емес. Сондықтан бұл мәселені елбасы тағы да атап кетті, үкімет пен ұлттық банкке тағы да ескерту жасап, осы мәселені көптен бері айтып жүрген, бұл мәселенің шешілмей отқанын айтты. Енді жоғары үстеме деген болмайды. Әрбірден соң кәсіпкерді қаржының қысқа мерзімде қайтар деп ешкім қыстамайды. Бұл үшін үкімет шикізаттық емес экспортты қолдау мақсатында 500 миллиард, ұлттық банк 600 миллиард теңге бөледі. Қаражаттың мүмкіндігі бар әр кәсіпкерге кедергісіз жетуі елбасының жеке бақылауында болмақ. Вот скажи, все время вы просите, что нету длинных денег, нету денег. Кто будет брать эти деньги и возвращать? Есть бизнес такой? Есть такие проекты, установить. Так давай сейчас. Сядьте вместе с правительством, состав готовы. Список таких, которые нужны Казахстану продукции, выпускают и на экспорт, будем им штучно давать деньги. Договорились? Есть, Тустанович. Готовы. Бөлінетін қыруар қаражат бәріне жаппай берілмейді, тек халық тұтынатын тауарларды шығаратын кәсіпорындар ғана ала алады. Оның ішінде тамақ, киім-кешек, жиһаз, дәрі-дәрмек, машина жөндеу және құрылыс материалдарын өндіретін кәсіпкерлерге басымдық беріледі. Қазір осы бағыттағы кәсіпорындардың тізімі жасалып жатыр. Оған Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жауапты. Бақылау үкімет тарапынан. Досымжан Ермұрат, ұлттық арна.